Абай Құнанбаев, «Жазғы тұрып». Жазғы тұрып қалмайды қыстың сызы, масатыдай құлпырар жердің жүзі. Жан жануар, адамзат анталаса, ата-анадай ел жүрер күннің көзі. Жаздың көркі енеді жыл құсымен, жайраңдаса жас күлер құрбысымен. Көрден жаңа тұрғандай кемпір мен шал, жайраңдасып өзіңнің тұрғысымен. Қырдағы ел ойдағы елмен араласып, мінбесіп, көрісіп, құшақтасып, қапа қойған жастардың мойны босап, сыбырласып, сырласып, мауқын басып, сүйек боздап, қол созып ұрады шу. Көбелек пен құспенен сайрап өту, гүл мен ағаш майысып қарағанда, сылдыр қағып ұраңдап ағады су.